Кет, албасты, оңбаған. Иттерін байлап қоймайсыңдар ма? Талап өлтіріп қояйын дедік адамды. Ойбу, қазір байлаймыз. Жоқ, байламай ақ қойыңдар. Мына ине қосып беріп кеттім, қазір өзі өледі. Мағрипа, не ішесің? Арақ. А, ондай жоқ бізде. Сөйтіп айтатындарым күліп, өзімен бірге алып келіп алдым. Стакан болса болды. Закускасымен. Душтарың күшті екен ғой. Душқа түсе алсам бола ма? Иә, сол. Андай мочалка, щетка бере тұрасың ба? Жындысың ба? Ә, үйлер, мә, сендер үйлеріңде боди массаж бар ма деймін? Мә, өте жақсы білемін ғой. Андай жерде істегенмін ғой бұрын мен. Мынандай жерде жатып аласың да, «М, м, м» деп, үстіңе май. Саламатсыз ба? Бля, Мағрипа, құлпырып әдемі болып кетсің ғой. Иә, өзіме қатты қарап жүрмін ше. Уақытылы сақал мұртымды аламын, қолтығыма дезодорант жағамын, темекіні қойдым, бірақ ше, насвайды әлі атып жүрмін ше. Ей! Орыс қызбен сөйлесіп отырмын да, ангайт дегенді орысша жазып берші. Ма, Айдос келмейтін болды, оның орнына Берік келеді. Оның емес, оның. Сауатсызсың ба? Дұрыс Өзін білем. Өзін білем емес, өзім білем. М. Мама. Өзің білем. Ал а, бір қыз «ничего страшного» дейді да. Ол не дегені? Ақша жоқ дегені ма или арқам ауырып тұр дегені ма? Ол магазинде де жоқ қой, прикинь. Которого вы звонили, абонента играла музыка Калео. Не дейді? Ей, Калеоның жаңа музыкасы шықты деп жатыр. Е, досым, егер менде ақша көп болса ше, Турция, Дубай деп қыдырып жүретін едім шетелде. Қазақстанда не ұнамайды сендерге? Бәрі бар ғой: еркіндік, мүмкіндік, салам, бро, бәрі бар. Қызы тастап кеткендердің типтері. Е, родной, бүгін ішейікші до конца бар ғой. Сен осы слабыйсың, иә, негізі, иә? Жоқ, ішкім келіп тұр. Е, по идее, брат, бәрібір ғой. Одан бөлек жеті қызбен сөйлесіп жүремін ғой. Жетеуі де тастап кетсе де бәрібір маған. Е, по идее, білгенмін мен айырылысып кететінін ше. Ішім сезіп жүрген ғой. Мен де білгем. Е, уже бар ғой, примерно бір апта болып қалды ше айырылысқанымызға ше. Просто ерініп жүрмін звондап, кешірім сұрап, жалынғым келмейді. Единсаң да жоқ қой. Е, прям, достар, ровно ғой ше, ертесі туған күні еді ше, айырылысамыз, кайф бар ғой. Ана бір қыз ұнап жүрген, сол қызбен сөйлесіп кеттім. Е, жылап отырсың ба, не? Ей, жоқ, ей, жылап жатқан Е, жоқпын. жылап отырсың ба? Ей, жоқ, просто есіме бірдеңе түсіп кетті мектептегі. Е, сен Е, неге сен қызың тастап кетті ғой?